Менің елім мәңгілік ел жалпы республикалық патриоттық акциясы Петропавлда жалғасты. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған мәңгілік ел кітабына солтүстік қазақстандық жастар да жетістіктерін жазды. Шараға Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері, студенттер мен жастар ұйымдарының белсенділері қатысты. Олар Қазақстанның ширек ғасырдағы толағай табыстарына тоқталып, қоғам құндылықтарын қаузады. Жетісу жерінен басталған шара Ақмола облысында жалғасады. 1-желтоқсанда президент қатысуымен үлкен форумы болады Астанада, және сол форумда біз бұл кітапты елбасымызға тікелей тапсырамыз. Сондықтан бұл кітапқа әрбір аймақтың жастары өзінің құттықтаулары, ой-пікірлері елбасымызға тікелей осындай жазып жатыр.